Қазақта атам заманнан келе жатқан даудың бірі ол жер дауы. Бір әкеден туса да, бір құрсақтан шықса да, бір өріске сыйыса алмай, бір сайды бір-біріне қиыса алмай, итіс тартыс өткен заман аз болды ма? Сол жер дауы ағайынды Бақыт пен Мұратты да айналып өтпеді. Екеуін тартыстырды, айтыстырды, алыстырды, жұлыстырды. Шешімін қалай таппақ, төрелігін кім айтпақ? Мына жатқан байтақ жер менің жерім. Ана бір жылы іргеме келіп жайлап кеттің. Өткен жылы ғана бес түлігіңді мыңғыртып келіп, жайылымымды жайпап кеттің. Енді келіп, өктемсіп, жағама жармасып тұрғаның мынау. Жоқ, бұл сенің айтып тұрған бұл менің де жерім. Мен өзім білемін, кімді әкелем, кімді әкелмеймін. Жесем сенің жеріңді жеген шығармын, бірақ мен сенің өзіңді жеген жоқпын. Сен өйтіп өзімді жемесең де жерімнің шөбін жайпап өттің. Ағайын қой деп үндемей жүрсем, өзгелерді қаптатып, өзегімді өртеп барасың. Мынауың жарамас. Сен өйтіп маған айғайлама. Бұл бабадан қала қалып кеткен жер бұл. Сенің де жерің бұл, менің де жерім. Сондықтан өйтіп айтқаның дұрыс емес сенің. Енді міне кеңдікке сала қалыпсың ғой. Кім көрінгеннің айтағын еріп, ағайынға қарсы шабып, өрісімді тарылтайын деген екенсің. Жарамас мынауың, Бақыт. Жоқ, Мұрат. Сенің айтып тұрғаның бұл теріс. Мына жатқан жердің бәрі менің. Ол киелі жер атамыздан қалған жер. Сенікі және менікі. Басқалардікі болуға құқығы жоқ. Сен кім көрінгеннің иелігіне өткізіп, бұлай жерден айыра бергенді қой. Аға болып, маған тоқтамасаң, іні болып, ел алмасаң, олай болса төрелікке жүгінелік. Жүгінейік, жүгінейік. Ерейментау өңірінде, Саққұлақ Бапан билердің жерінде, Үмбетейдің елінде тура сөзді тауып айтатын, төреліктің шешімін әділ айтатын Кәден би бар екен. Естіген? Естісең, сол кісінің алдына барып, есті биге жүгінейік. Жүгінейік онда. Тарттық ендеше биге қарай. Ассалаумағалейкум, би аға. Уағалейкум ассалам. Аман саусыңдар ма, жігіттер? Халық жағдайыңыз жақсы ма? Төрелігіңізге жүгінгелі келдік, би аға. Сол баяғы қазақтың бітпеген жер дауы ғой. Жер дауы, жесір дауы деген пайғамбар заманынан бері қарай жалғасып келе жатқан бір дүние ғой. Сонда қандай жерге дауласып жатсыңдар, ал айта беріңдерші. Бір жерге сыйыса алмадық. Бір сайды бір-бірімізге қиыса алмадық. Екі ағайын қызыл кеңірдек болып, алдыңызға келіп отырған жайымыз бар. Түйгенін өзіңіз айтыңыз. Ырзамыз сіз не десеңіз де. Ол дұрыс айтыла ма, теріс айтыла ма, оның барлығын халық біліп отыр ғой. Мынаның бір құпиясы бар шығар. Анданың құпиясы бар, анданың сыры өте терең. Ал сындырып көріңдер. Сындырыңдар. Ол дұрыс. Ал ендігі дауды шешуімізде екіден ағаштарды сындырдыңдар. Ол сыну дегеніңіз белгі дүние. Енді арғы дүние болғанда қарғадарым бисмиллахиррахманиррахим. Енді мына төрт ағаштың түйінін сындырсаңдар бөлекше болады. Мұның мәселесі бөлек. Қиын екен. Сындыра алмадық. Сындыра алмадыңдар ма? Кішігірім дау ана ағашты сынды. Екеуің мына жердің дауы дегеніңіз ұлы ата-бабамыз пайғамбардан бері жалғасып келе жатқан нәрсе. Төрт ағаш, төртеуден келген дүние. Сондықтан төртеуің тату болатын болсаң, төбедегі келеді ғой, ана ақ бұлттан бері қарай келе жатқандарды. Сендердің кәсіптерің, сендердің жолдарың. Ал енді алтау болатын болса, ауыздағы кетеді дегенде мына бауырсақты бүйтіп алып кеткенде, бірден екіден алып кеткенде мынада түк те қалмайды. Ауыздағы кетеді деп осыны айтады. Осыған риза боласыңдар ма, болмайсыңдар ма? Ол би аға, айып етпеңіз. Енді түсіндік. Мәселе береке мен бірлік жайында екен. Рахмет. Бір үйдегі бірнеше бала болсын, соның ішінде біреуін көсеп, біреуін шешіп, біреуін жаман болады ғой. Сол секілді береке бірліктен айырылмай жүрсеңдер болғаны. Сосын елдің шаңынан да қалмайсың, ағарып алдына да шығасың, артында қалмасаң болды деп менің айтарым осы. Ал енді сұрауларың бар ма? Сұрауымыз жоқ. Билігіңіз әділ болды. Кешегі Айтеке Қазыбек билігінен кем түскен жоқ. Разымыз ата сізге. Біз мәселе бірлікте екенін білмей, уақытша дүниеге қызығыппыз. Айып етпеңіз, басымызды иеміз. Рахмет сізге ата. Рахмет. Жә. Жә, енді балаларға осыменен іс жұмысымыз аяқтады ғой, деп осында бата берейін. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әмин десең маған, бата берейін саған. Алтыннан болсын жағаң, күмістен болсын тағың, қымбат болсын қағазаламаған. Біреудің жолы олай, біреудің жолы былай, бәрімізді сақтасын, айналайын бір Құдай. Иә, анайым, қырық жаратқан Құдайым, азды шығып өмір ғой, түгел жүрсін маңайым. Осы тұрған жастарым қызыл гүлдей гүлдесін, бәйтерекше бүрденсін, қиыншылық заман ғой, жамандықты білмесін. Асыңа, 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 береке берсін басыңа, қырғауылдай жорғалап, беденедей қорғалап, періште келсін қасыңа. Құдай берген дәулетің тай тепсе жетпесін, осы келген бар дәулет басқа тепсе кетпесін. Күнделікті адам баласына жауып тұратын мың бір тіфәлі жүз бір тәкәтәр, үйде жүрсең де, жүзде жүрсең де, кезі қасты соқ келіп қалған пәләхана. Атқан таңмен кетсін, шыққан күнмен кетсін, ағыту сумен кетсін, шығарып тастаған күнмен кетсін. Адам басқан сайын адамға жабысатын ұшық ет, аладан, қаладан, жаладан, тәледен, өткір көзден, үшкір тілден, көздінің көзінен, тілдінің тілден, соқтының соғынан амандықпен жүріңдер. Өмірден кеткен ата-бабаның аруағы қолдап жүрсін, қоршап жүрсін, адасып салып жүрсін, пәле келсе қағып жүрсін, құрылға ел бағып жүрсін. Денсаулық солмайлық үзілмейтін ұзын кәсіпкер, тату тәтті өмір сүре беріңдер. Аллаху акбар. Әмин, айтқаныңыз келсін. Рахмет ата, түйініңізге.